Қалада 18-ші қазаннан бастап жылыту маусымы басталмақшы. Қазгидрометтің болжауынша келесі аптада аймақтағы ауа температурасы күрт төмендейді. Сол себептен жауаптылар бұл істі жеделдету керек деп шешкен. Алғашында жылу білім ордаларына, ауруханалар және өзге де әлеуметтік нысандарға беріледі. Кейіннен көп қабатты үйлерде қосылады. Ал аудандарда жылыту жүйелері біртіндеп іске қосылып жатыр. Согласно данным Казгидрометцентра, сначала следует... Тұрғындарға ескерткім келеді, егер жылу берілгеннен кейін пәтерге жылу бармаса, жертүлідегі жылу құбырын көру керек. Бәлкім құбырлар толық ашылмаған болуы мүмкін. Сонымен қатар құбырлардың ішінде ауа болады. Сол ауаларды алғашында толық шығарып жіберу керек. Ал егер көп қабатты үй толықтай жылымаса, онда коммуналдық қызметке жүгіну керек.